Ал Катонгарагай ауданында тәуелсіздіктің 30 жылдығы қарсаңында бірнеше игі шара өтті. Үлкен Нарын ауылында бір қабатты шығыс аймақтық жобасы шеңберінде тұрғын үйлер бой көтеруді. Әлеуметтік маңызды бағдарлама аясындағы үйлер баспанаға мұқтаж жандарға берілуде. Катонқарағай ауданында әлеуметтік маңызды және инфрақұрылымдық нысандарды салу, жөндеу және қайта жаңғырту бойынша ауқымды жұмыстар атқарылуда. Мәселен, үлкен Нарын ауылында тұңғыш президент күнін қарсаңында көп балалы аналар мен аз қамтылған отбасыларға бірнеше үйдің кілті табысталды. Ел игілігіне берілген баспаналардың сапасы жіті назарда, дейді аудан әкімі. Әр үйге бекітілген мамандар бар, және үні біз қадағалауда осы сапасын қарауға бізде арнайы топ құрылған болатын. WhatsApp желісінде сол кез келген қандай да бір арыз шағым түсетін болып жатса, сол топқа үй иелері жазып отырады. Соны дер уақытында уақытылы өзін қадағалауымен жаңа кемшіліктерді уақытылы түзетіп жөндеп қарап отыратын боламыз. Мамыр айында құрылысы басталған баспаналарды мердігерлер мерзімінен кешіктірмей ел игілігіне берді. Бұдан бөлек балаларға арналған алаңқайда қолданыста. Мұнда спортпен шұғылданамын деушілерге воркаут алаңы да бар. Алдағы уақытта мұндай жұмыс жалғасын таппақ. Қазіргі таңда 17 үй, яғни 34 пәтер халыққа кілт тапсырылды. Сонымен қатар облыс бюджет есебінен 30 пәтерлі 3 қабатты үй салынып жатыр. Бұйырса еліміздің 30 жылдық тәуелсіздігіне күніне қарсаңында кілттерді тапсырамыз. Мына үйлердің сапасы стандартқа сай тексерілді. Алина Анна үлкен Нарын ауылының тұрғыны. Оның үй кезегін күткеніне бірнеше жыл болған. Ал бүгін қоныс тойын тойлауда қуанышында шек жоқ. Мен барына үлкен рахмет айтқым келеді мына үй алғаныма. Үйім үш бөлмелі, үлкен жылы үй. Көп балалы әке Бақытжан Базарқановтың жаңа қонысқа көшіп келгеніне 2 ай болған. Осы уақыт аралығында еш олқылықтар байқалмаған. Сапасы көңілден шығады, дейді ол. Осы үйді көп балалы боп алдық біз. Тұрғанымызға 2 ай болды. Былайда үй жылы, саны жыл бар үйдің ішінде топкасы бөлек, отоплениесі бөлек. Катонқарағай ауданында жүзеге асырылып жатқан бір қабатты шығыс бағдарламасы мұндағы тұрғын үй мәселесін шешуге оңтайлы септігін тегізуде. Келешекте де бірыңғай сәулеттік келбетке ие бұл тұрғын үйлердің қатары жыл сайын артпақ. Сая Жарасқызы, Ерсайын Сәттібаев, Алтай ақпарат.